Сәлем, достар! Бізде бар арнасына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге, достар, мен Айша. Менің каналыма қош келдіңіздер. Және де, достар, қараңыздар, бүгін бізде осындай күшті погода болып тұр. Бүгін 30 сәуір, 30 апрель. Және де негізі біз бүгін менің волейболдағы құрбыммен бірге фэнтези паркке баруымыз керек болған. Бірақ біз погоданы қарағанбыз және де погодада прям жаңбыр точно болады дегендіктен, біз ойлағанбыз, шынымен де жаңбыр жауады, бүгін ужасный погода болады деп. Оказывается, бүгін фэнтези паркке баруға идеальный погода болады. Бірақ біз барған жоқпыз, себебі ойладық, точно жаңбыр болады, сосын біз үлгермейміз деп. Сол үшін бүгін біз барлығымыз отбасымызбен, Мұхамеджансыз, себебі Мұхамеджан қалқаманда, Мұхамеджансыз қазір біз Мегаға барамыз. Міне, мамам. Не деп сыпылдап сөйлеп жатсың? Қараңғы ғой, жарық. Нормально, күшті. Қараңыздар, прям күшті болып тұр да, но Иә, кеттік. Қорықпа сен де. Иә, негізі бүгін мен фэнтезиге барғым келген. Күшті шампуньмен жуып боласың. Духи. Олай болса, достар, сіздер мені міндетті түрде қолдаңыздар, лайк басыңыздар, маған тіркеліңіздер. Олай болса, мен видеоны бастаймын. 6:12, біз бастаймыз, кеттік. Ай, күтіп тұрмын бәрін. Бәрін, бәрі, білмеймін. Фати. Не показывай меня. Почему? Красивая. Ты красивая сегодня. Вот такая красотка у нас. Фати, ну ты же красивая, что ты не хочешь себя показывать? Харманға. Наоборот. Харманға мен алайыншы дейді. Харман деген не? Харман. Қалта, наоборот. Қалта. Емес, қалта. Айтсаң, беремін. Қалта ма? Қалта. Қалта емес, қалта. Қалта. Ой, мақау қақол. Менің бүгінгі лукым. Короче, мынаны мен, өздеріңіз білетіндей, Дубайдан алғам. Но вообще кимегенмін, білмеймін неге. Және де бүгін неужели кидім. Короче, достар, кеттік. Мен уже мына жақта күтіп жатыр мамамдар, папамдар. Все. Бүгін біз Мегаға барамыз. Мегада не істейтінімізді сіздерге көрсететін боламын. Қараңыздар, бізде прям Алматыда осындай жапырақтар толып жатыр просто бүкіл жерде. Достар, міне, біз келдік. Енді, Фатима, сенің келесі желание қандай? Киноға хотелось. 9:30-ға. Маған екі взрослый. Бізде только взрослый сатылады, потому что сағат 8-ден кейін. Енді детский менің балаларым ғой, студенческий алып жүр ғой. Студенческий только студенттер. Это какая-то попалась. Алло. Ал, Қуат. Короче, достар, біз билет ала алған жоқпыз. Себебі, во-первых, орын жоқ, во-вторых, детский сатылмайды. Қазір форумға ма, басқасына барамыз. Просто бар ғой, орындар шашылып кеткен. Бірінші рядтан бір орын, екінші рядтан бір орын, әр жерден да, бәрімізге бір жерден жоқ. Сосын қойшы, лучше басқа кинотеатрға бара салайық деп отырмыз. Еще қазір Мұхамеджандар келеді, Санжар екеулері. Білмеймін, олар вообще откуда взялись, я не знаю. Не қылады келсе енді? Блин, просто я хотела шубрамай, шубрамай, нормально, жүруге. Но не получится и в этот раз, достар. Фати, что ты делаешь? Эй, не дай. Кино басқа жаққа барамыз. Енді күні жоқ. Короче, мороженое жегісі келіп тұр бұлар. Оған да. У меня Рафаэлло. Аржан Рафаэлло. А маған фисташка. Фисташка. Рахмет. Менде клубничный, Фатимада тоже клубничный, Аружанда фисташка, мамамда дыня. Достар, тағы да бір Додо пиццаға заказ бердім. Он бір сағат болды. Давай, короче, такой. Додо пицца. Ланчжоу. Жұмыс істеу. Бургер. Міне, достар. Санжарға, Мұғалимжанға, маған, Аржанға. Заказымыз келді. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Достар, міне мама, міне Аржан. Короче, Мегада біз бургер ғана жедік. Себебі Мороженое еще. А, иә, мороженое еще. Себебі андай билет болған жоқ. Массажға отыру керек, аяқ. Как всегда. Бізбен жаңа суретке түсті, иә. Фатимамен түскен жоқ. Біз қазір енді Атакенттеміз, себебі жаңа Мегада билет болған жоқ. Қазір уже хотя бы кинода билет алып жатырмыз. Попкорн. Шошып кеттім ғой. Бір нәрсе қарап тұрған сияқты, как будто ше. Қорықпа, жалғыз бармайсың. Дина, компьютерный гений, хакер, найдет кого угодно, и где угодно, и как угодно. Әлгі қызға подаркаларын беріп отырдым, гүл піл торт морт дегендей. Жырақта қалған келдің бе, арманым айман? Бауыржан, сен ба? Достар, біз шықтық. Не Аржан. Короче, кино өте күшті. Бірақ білмеймін, неге «Хотя бы в кино» деп ат қойғанын. Себебі вообще не в тему «Хотя бы кино» деген. Атына сай келмейді. Атына вообще сай келмейді. Себебі мен ойлағанмын, кәдімгідей бір кино түсіретін шығар деп. Какой-то бір не очень ат, есімі ғана. Ну, а так күшті. Қазір біз уже үйге барамыз. Сол үшін біз сіздермен қоштасамыз. Солай болса, келесі кездескенше, қош сау болыңыздар.